Сәлем менің құрметті көрермендерім. Бүгін сіздермен тапсырысқа жасайтын творожный с маскарпоне деген пирогымның рецептімен бөлісемін. Ең алдымен жұмсақ сармайға жұмыртқа саламыз. Бір жұмыртқа, қант ұнтағын саламыз. Үшеуін жақсылап араластырамыз. Жұмыртқаның категориясы менде С1 категория. Енді осының үстіне ұн мен разрыхительді салып, жақсылап араластырып, содан кейін қамырымызды илейміз. Қолға жабыспайтын жұмсақ қамыр болады. Енді қолдарыңызға қатты жабысып кетсе, арасында кішкене ұн сепсеңіздер болады. Описание бөліміне осы пирогтың құрамын жазып кетемін. Сол жерден қарасаңыздар болады. Достар, YouTube каналым даму үшін осы видеоны өздеріңіздің таныстарыңызбен бөлісіп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Өйткені ол менің каналымның даму үшін өте маңызды, және міндетті түрде тіркеліп қойыңыздар. Алдағы уақытта аптасына 2 рет міндетті түрде видео салынып отырады. Қамырды формамызға жаямыз. Бұл жерде форманың ұзындығы 30 см, ені 20 см. Егер бұндай формаларыңыз болмаса, онда кәдімгі домалақ 26 диаметрлік ыдысқа пісірсеңіздер болады. Қамырды осылай шетіне келтіріп шығамыз, қатты қалың етпей. Бұл форманың ұзындығы биіктеу екен, сондықтан мен оны толығымен қамырмен жаппадым. Жартысынан сәл ғана 1,5 сантиметрлік биіктікте ғана осылай келтіріп шықтым шетіне. Шетінің бәрін осылай келтіріп болғаннан кейін барып қана қалған қамырды астына жайып, қолымызбен созып келтіріп шығамыз. Енді қамыр аз сияқты болып көрінеді, бірақ қатты қолдарыңызға жабысса, ұн сеуіп жіберіп, осылай жайып келтіреміз, полностью жауып. Негізі пирогтың қамыры аз болғаны жақсы, өйткені начинкасы мен сочетаниесі сонда күшті болады. Білмеймін, мен өзіме лично пирогтың қамыры қалың болып тұрғаны мүлдем ұнамайды. Бәрін әдемі етіп кетіріп болдық. Енді осыны вилкамен тесіп шығамыз, чтобы қамырдың асты піскен кезде равномерно, кішкене әдемі болып пісу үшін. Начинкасы үшін творог қолданамыз. 4%, не болмаса, кәдімгі домашний майлы творог қолдансаңыздар болады. Осының үстіне бір жұмыртқа саламыз. Тоже С1 категория. Не болмаса, үлкен жұмыртқа сала берсеңіздер де болады. Сметана 20%, қант. Енді осыларды жақсылап осымен еземіз, біркелкі масса болғанша. Енді бұндай комбайндарыңыз болмаса, онда кәдімгі погружной блендермен езсеңіздер болады. Енді осының үстіне маскарпонемізді саламыз. Маскарпонені кейін саламыз, өйткені маскарпоне осылай взбивать еткен кезде мынаны блендермен ол тез қоюланып қалады. Ал біз оны тез қоюланып қалатын болса, творогтың біз крупинкаларын езе алмаймыз. Сондықтан алдында бірінші сметана солармен творогты езіп аламыз жақсылап, содан кейін барып маскарпонені саламыз да, кішкене уже араластау дегенше ғана осылай блендермен еземіз. Пирогты алдын ала қыздырылған пеште 160 градуста ровно 40 минут пісіреміз. Менде режим конвекция. Егер верх-низ болатын болса, онда 150 градуста пісіресіздер. Содан кейін трещина болмас үшін астына бір формаға су құйып қойсаңыздар, осындай беті тегіс әдемі болып піседі. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер.